Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Біржан Сара айтысы. Бүгінгі сабақта Біржан Сара айтысына сюжеттік композициялық талдау жасайсыздар. Айтыста көтерілген мәселе мен тақырыпты талдайсыздар. Оқушылар, өткен сабақта айтыс сюжетінің басталуы, байланысуы, дамуымен танысқансыздар. Енді бүгінгі сабақта оқиға қалай өрбиді екен, қане танысып қойыңыздар. Ақындардың сөздеріне дәлел келтіріп отырып, көтерілген мәселені талдаңыздар. Сара, қажекау мынау қалай шақырады, жиенқұл тез келсін деп ақырады. Біржанға алдырт, көрсет жиенқұлды, кім сырттан мен шықты мал аян болды, ұяттан кісі өлмейді сағысынар, қайтейін құдай қосып ем қылды. Сыртынан өлеңменен шақырайын. Біржанға өзімді-өзім таба қылмай, сәлемде жиенқұлға келсін жатпай, келуге шошынады неден батпай, әркімнің қолда бар өзін алтын, Біржанға бір тырнағым тұрмын сатпай дейді. Осы тұста Біржанның айтқаны, мақтамай көрсет көзге келтіріп ақ, сөзбенен жүдеттің ғой өлтіріп ақ, ұялмай осы топқа көрінеме, өнерсіз жігері жоқ жетпегір ақ. Кісемес ел намысын ұққандай ақ, ербиер ессіз тауға шыққандай ақ, жиенқұл күжірейіп келер ме екен, он мата арқасына тыққандай ақ. Законда зорлық болмас жақсы адамға, жақсыны қорғып болмас бір жаманға, және де аятпенен хадисте бар, жылатып берме деген еш наданға. Оқушылар, тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Адуындап тұрған Сара ақын, атастырылған күйеуі жиенқұл туралы айтқан кезде, ұяттан кісі өлмейді сағысынар деп күмілжіп қалады. Қайтейін құдай қосып, ием қылды деп, өзінің басындағы тағдырына шарасыздық танытады. Соның өзінде де, Біржанға өзімді-өзім таба қылмай, әркімнің қолда бар өзін алтын, Біржанға бір тырнағын тұрмын сатпай деп, өз тағдыры қаншалықты қиын болса да ел намысын ойлайды. Осы тұста Біржанның айтқаны, ұялмай осы топқа көрінеме, өнерсіз жігері жоқ жетпегір ақ, жиенқұл күжірейіп келер ме екен, он мата арқасына тыққандай ақ деп, жиенқұлдың өнерсіз екен және оның дене бітіміндегі кемтарлығын бетке басып айтады. Законда зорлық болмас жақсы адамға, жақсыны қорғып болмас бір жаманға, және де аятпенен хадисте бар, жылатып берме деген еш наданға деп, Сараны жиенқұлға қимайтындығын айтады. Оқушылар, Біржан Сара айтысының сюжеті бойынша Қажым Жұмалиев либретті жазған, ал 1946 жылы Мұқан Төлебаев Біржан Сара операсын жазды. Қазір сіздер Біржан Сара операсын көріп, төмендегі тапсырмаларды орындайсыздар. Біржанның айтқанымен, Біржан Сара операсындағы Сара мен жиенқұлдың диалогын салыстыра отырып, айтыс тақырыбын анықтаңыздар. Біржанның айтқаны, жиенқұл күжірейіп келер ме екен, он мата арқасына тыққандай ақ, жіберме жиенқұлға шақыруды, өнерсіз үйде білер ақыруды, қайнарау зығырданым көргеннен соң алдырма бекер мұнда кәпіріңді. Екінші бағанда Біржан Сара операсын көріп, Сара мен жиенқұлдың диалогына мән беріңіздер. Yes.
Оқушылар тапсырманы орында болсаңыздар, жауабын көрейік. Өздеріңіз Біржан Сара операсынан көргендеріңізде Жиенқол Сараның теңі емес. Оның дене бітімінде кемтарлық емес, оның ішкі рухы да әлсіз еді. Айтыс тақырыбы әйел теңсіздігі. Біржанның айтқаны: «Шырағым, Сара сендей тумас бала, шежіре туармысың мұндай дана, обалың Есімбек пен Тұрысбекке жігітің жөндеу екен, ей бейшара. Сараны жиен құлға бере көрме, қыз түгіл ер құнына келер шамаң. Байлаулы бала құстай Сара сорлы, жоқ екен осы күнде мұнан жаман», дейді. Мінекей оқушылар, бұл сол замандағы әйел теңсіздігі. Оқушылар, Біржан Сара ақынның тағдырына аяушылық танытты. Енді Сара ақынның көңілі Біржанға қалай өзгерді мекен? Айтыс басындағы және соңындағы Сара ақынның Біржанға айтқан сөздерінің мәнін салыстырып, айтыс шиеленісін талдаңыздар. Айтыс басында Сараның айтқан сөзі: «Әй Біржан, жасың үлкен өзің аға, қымбаттығым белгілі білсең баға, қамысты терең гүлдің сұқсырымын, қаңғырған ілдірмеймін қаршығаңа. Сөзбенен жеңемін деп ойламаңыз, бір жерден мүдірер деп көңіл бөліп, аузыңды тарта сөйле Біржан батыр, жарамас жүздеп қайтсаң іздеп келіп». Ал айтыс соңында Сараның айтқан сөзі: «Қош Біржан, сау бол дедім сағым керім, арда күрең жігітсің алым берім, қашан өзің өлгенше есіл көзел, күнде той күнде жүйін жүрген жерің. Жолықтым атағыңа құмар едім, болмаса келместей ғып жығар едім, сыйладым сағын жерде қалмасын деп, аттатпай адымыңды бұрар едім», дейді. Қанеке балалар, айтыс басындағы және айтыс соңындағы Сара сөздерін салыстырып жіберіңіздер. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Айтыс басында Сара ақын: «Қымбаттығым белгілі білсең баға, қаңғырған ілдірмеймін қаршығаңа, аузыңды тарта сөйле Біржан батыр, жарамас жүдеп қайтсаң іздеп келіп», деп Біржан ақынға дес бермей адуындап тұрған. Айтыс соңында: «Қош Біржан, сау бол дедім сағым керім, жолықтым атағыңа құмар едім, болмаса келместей ғып жығар едім, сыйладым сағын жерде қалмасын деп, аттатпай адымыңды бұрар едім», дейді. Мінекей оқушылар, айтыс басындағы Сараның сөзімен айтыс соңындағы Сараның сөзіндегі өзгерісті түсініп отырсыздар. Айтыс басында адуындап тұрғанымен Біржан ақын өзінің тағдырына, яғни Сараның тағдырына аяушылық танытқаннан кейін Сара біраз бәсеңсіп Біржанға құрмет көрсете бастайды. Ал келесі тапсырмада Сара ақынның тағдырын жырлап шиеленіске түскен айтыста ақындар қандай шешімге келді? Осы сұраққа ойланып көріңіздер. Сараның айтқан сөзі: «Бар еді ұлы қызың ей қажаға, қалдым ғой Біржан деген беймазаға, сіздердің шалқып тұрған заманыңда дені сау кез болмадым бір тазаға, көрмейсіз менің неге көз жасымды, сол жерде Біржан тоқтап сөз басылды, жиылған қаптағайдың жақсылары басқаға айырып бер өз басымды», дейді. Сонда Біржанның айтқаны:
Ел жұртын қорқпайды екен, көз жасыңнан қиып кеткім келмейді мен қасыңнан. Кемітер қай жеріңді дұшпан шіркін, адамзат озар емес өз басыңнан. Есекау құлағыңа ал осынымды, қылайын көп затпай сөздік сұға. Өленге жан көрмедім мұнан ұста, атырғашы демесен қарындасың адамның артық екен осы тұста. Шынымен баптығынде қуға салса, ілеспес ақын түгіл ұшқан құста дейді. Оқушылар тапсырманы орындаңыздар. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын көрейік. Біржан ақыннан қолдау тапқан Сара енді өз еліне мұңын шаға бастайды. Сіздердің шалқып тұрған заманыңда дені сау кез болмадым бір тазаға, көрмейсіз менің неге көз жасымды дейді. Басқаға айырып бер өз басымды деп, жиен қолдан басын айыруын өз елінен сұрайды. Ал сонда Біржан ақынның айтқаны: ел жұртын қорқпайды екен көз жасыңнан. Яғни бір жанағын елді де кінәләп отыр. Адамзат озар емес өз басыңнан, атырғашы демесен қарындасың, адамның артық екен осы тұста, шынымен бапты күнге қуға салса, ілеспес ақын түгіл ұшқан құста деп, Сараның жиен құлға тең келмейтінін, оны елі қорғып отырған өткір сынайды. Мінекей оқушылар, Біржан Сараның қолдауынан кейін Сара өз елінен жиен құлдан басын арашалап беруді сұрайды. Ел қандай шешімге келді екен, ол туралы келесі сабақта білетін боласыздар. Оқушылар, бүгінгі сабақта Біржан Сара айтысына сюжеттік композициялық талдау жасадық. Айтыста көтерілген мәселе мен тақырыпты талдадық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Hello students, how are you today? I hope you are doing well. Welcome to our TV lesson, and today's theme is first aid. So in today's lesson, we will improve our vocabulary with new words. Then we will listen an audio about first aid. After that, we will practice and do some practical exercises. And then we will revise idioms about sport that we learned last lesson. Now, students, look at your screens and tell me, please, what do you see? What do these pictures describe? And what are these people doing here? Right you are, it's first aid. And that's what we are going to discuss and learn today. Let's see the vocabulary of today's lesson. Be ready to make some notes and don't forget to look up translations in your dictionaries. So follow my reading and repeat after me. Medical, care, victim, administer, based on, principle, unconscious, casualty, recovery position, adjust, airway, to prevent, choke, wave, and the last word, upright. Well done. Now let's see the meaning of each word. The first word is care, which means to protect someone or something and provide the things that that person or thing needs. For example, don't worry about me, I can take care of myself, which means I don't need anyone else to protect me. Next word is victim, which means someone or something that has been hurt, damaged, or killed, or has suffered. For example, ambulance took the victim to the hospital. Next word is principle,
Principle is a concept which means a basic idea or rule that explains or controls how something happens or works. For example, the company works on the principle that all members have the same rights. Unconscious. Unconscious means to be in the state of not being awake and not aware of things around you, especially as the result of a head injury. For example, she was hit on the head by a stone and knocked unconscious. Recovery position. It's a safe lying position in which people should be put when they are unconscious so that they can continue to breathe. For example, the casualty was placed on his side in the recovery position and an ambulance was called. Let's go further. Casualty. Casualty is a person injured or killed in a serious accident or war. For example, only one casualty has been rescued from the scene of the explosion. Next word is choke. If you choke or if something chokes you, you stop breathing because something is blocking your throat. For example, she choked to death on a fish bone. And the last word, but not least, is to prevent, which means to stop something from happening or someone from doing something. For example, to prevent the flu, my granny got a vaccination from the doctor. Now, children, we are familiar with new words, and let's listen to an audio about first aid. First aid. First aid is immediate, simple medical care given to a victim of an accident or an illness before professional medical treatment can be given. First aid can save lives, but only if the person administering it knows what they are doing. It is based on the principle of the three P's: prevent further injury, preserve life, and promote recovery. One of the most common situations at the scene of an accident is to find someone lying unconscious on the ground. In this instance, your priority is to call for the emergency services. Next, you must make sure that the area is safe for yourself and others. Check the casualty, and if they are breathing, try to put them in the recovery position, and do not adjust the position of their head and neck. The recovery position keeps the victim's airways open and prevents them from choking while waiting for medical help. To place someone in the recovery position, follow the simple steps shown on the left. 1. Put the hand nearest you above the victim's head as if they were waving. 2. Place the other arm across the chest. 3. Bend the victim's knee furthest from you into an upright position. 4. Roll the victim over towards you by pushing down gently on their knee. Now, children, let's see how to place someone in a recovery position. You see on your screens simple steps that you should follow, which the first is to put the hand nearest you above the victim's head as if he or she was waving. After that, place the other arm across the chest. And then bend the victim's knee furthest from you into an upright position. And then, the last one, roll the victim over towards you by pushing down gently on his or her knee. Let's go further. And now, children, let's check your listening skills. You see the questions and you have to answer, for which I'll give you some time. Okay, children, if you have finished, let's answer the questions together. The first question: what is first aid?
It is immediate, simple medical care to a victim of an accident or an illness before professional medical treatment can be given. Good of you. The second question, what principle is it based on? Right you are. The answer is, it's based on the principle of the three P's, which are prevent further injury, preserve life, and promote recovery. Next question, if you see an unconscious person, what should you do first? And the answer, of course, right you are, you should call for the emergency services first. And the last question, how can recovery position help a victim? It keeps the victim's airway open and prevents from choking while waiting for the medical help. Very good. One more task for you is to mark the sentences as true or false, so you have some time to complete the task. If you have finished the task, let's check the answers. First aid is administered before professional medical treatment. It's true. Very good. If you find someone lying unconscious, the first thing to do is to determine whether the area is safe. It's false. Right you are. The right answer is that you should call the ambulance first. Next, victims that are not breathing should be immediately placed in the recovery position. It's false. Right you are. Only if person is breathing, then you can place him in the recovery position. Next one is extra care must be given to the head and neck areas as this must remain still. Very good. It's true. And the last one, the recovery position protects the casualty from choking until professional assistance arrives at the scene. Right you are. It's also true. Next, students, I want you to remember the idioms that we learned last time. Look at the idiom, keep your eye on the ball. The idiom takes its origin from ball games. And the meaning of the idiom is to keep paying attention. Even if it says about eye and the ball, it should be understood in other way. For example, to do well in this company, you'll have to keep your eye on the ball, which means you have to keep paying attention. Next idiom is to throw in the towel, which means to give up. Again, this idiom takes its origin from boxing. When a boxer is suffering a beating and his corner wants to stop the fight, usually they literally throw in the towel to indicate the conceding of the fight. For example, he threw in the towel after weeks of trying, which means he gave up after weeks of trying. Swimming and sailing types of sport gave way for the formation of the idiom out of one's depth, which means not having the knowledge, experience, or skills to deal with the particular subject or situation. For example, I'm afraid I'm out of my depth in these negotiations. One more idiom which is used in swimming and sailing types of sport is to be in deep water, which means to be in trouble. For example, a good person will always help when his friend is in deep water. Let's go on. And the last, play by the rules, which means to be fair. For example, I like my boss. He always plays by the rules. Okay, students, let's see how well you learned the idioms. You have the small exercise where you have to fill in the gaps. So you have some time and then we will check your answers. If you have finished, let's check your answers. I like dealing with Charles. He always plays by the rules. Good of you.
When John was in deep water financially, all his friends helped him. I'm not sure you will succeed in the interview. You are out of your depth. Number 4. If you don't throw in the towel, you will succeed in the competition. Very good, students. Well, students, today we have learned new vocabulary. In order not to forget them, I suggest you revising them. So be ready to follow my reading and repeat after me. Medical, care, victim, administer, based on, principle, unconscious, casualty, recovery position, adjust, airway, prevent, choke, wave, and upright. Well done, students. Now, students, answer my questions, please. What was easy and what was difficult for you in today's lesson? And how can you help others in an accident? What should you do first if you see an unconscious person? Now, students, it's high time to finish our lesson. Let's sum up today's activities. Today we have learned new vocabulary and then we listened about first aid and our activities in an accident. And then we revised idioms that we learned last lesson. That's great. You have done a great job. That's all for today. Thank you. Goodbye. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы есептері шығаруда векторларды қолдану. Бүгінгі сабақта векторды есептер шығаруда қолдануды үйренесіз. Түзуді әр түрлі тәсіл арқылы анықтайды. 8-ші сыныпта түзуді орта перпендикуляр арқылы үйрендік. Енді түзуді вектор арқылы табуды үйренейік. Ол үшін бізге координаттары x0, y0 болатын A0 нүктесі мен координаттары альфа, бетта болатын P векторы берілсін. A0 нүктесі арқылы P векторына параллель жалғыз L түзуі өтеді. Осындағы A0 нүктесі түзудің бастапқы нүктесі, ал P векторы түзудің бағыттаушы векторы деп аталады. Олай болса, A0 нүктесі мен P бағыттаушы векторы арқылы түзуді табайық. Демек, A түзудің кез келген нүктесі деп аламыз. Ол жерде координаттары X, Y. Онда A0, A векторы P векторына параллель болады. P векторы координаттар өстеріне параллель емес деп есептейміз. Сонда альфа 0-ге тең емес, бетта 0-ге тең емес болу керек. Демек, A0, A векторының координаттарын тапса, ол келесі түрде болады. Яғни, X азайтылған X0, Y азайтылған Y0. Осы жерде коллинеарлық шарт бойынша, біз келесі теңдікті аламыз. X азайтылған X0 бөлінген альфа тең, Y азайтылған Y0 бөлінген бетта. Осы шыққан соңғы теңдік балалар түзудің бастапқы нүктесі және бағыттаушы векторы арқылы жазылған түзу теңдеуі болады. Келесі балалар екі нүкте арқылы түзудің теңдеуін табатын формуланы өтейік. Ол үшін бізге A1 координаттары x1, y1 болатын, A2 координаттары x2, y2 болатын нүктелері берілсін. Мұндағы A1, A2 түзуі координаттар өзіне параллель емес деп есептейміз. Яғни координаттары тең емес, яғни x1 тең емес x2-ге, y1 тең емес y2-ге. Осы жердегі A1 нүктесін түзудің бастапқы нүктесі деп, ал A1, A2 векторын ол бағыттаушы векторы ретінде қарастырайық.
Демек, А1, А2 векторының координаттары ол келесі түрде болады. Яғни, X2 азайтылған X1, Y2 азайтылған Y1. Нәтижесінде біз түзудің және бастапқы нүкте арқылы табылған жаңағы теңдеуге алып барып қоятын болсақ, келесі теңдеуді аламыз. Сонда X азайтылған X1 бөлінген X2 азайтылған X1. Тең Y азайтылған Y1 бөлінген Y2 азайтылған Y1. Осы шыққан соңғы формула балалар ол А1 мен А2 нүктелері арқылы өтетін түзу теңдеуі. Координаттық жазықтықта L түзуді қарастырайық балалар. Осы түзуге перпендикуляр N векторы нормал вектор деп атайды. А0 нүктесі координаттары X0, Y0 болатын ол L түзуінің бойында жатсын. Егер А0, А векторы координаттары келесі дегідей, және N векторы координаттары келесі дегідей, А0, А векторы мен N векторының арасы перпендикуляр болса, яғни А0, А векторы мен N векторының скаляр көбейтіндісі 0 болса, онда А нүктесі L түзуінде жатыр, яғни координаттары X, Y болатын. Векторлардың скаляр көбейтіндісін координаттар арқылы жазып келесіні аламыз. А көбейтілген X азайтылған X0 қосылған B көбейтілген Y азайтылған Y0 тең 0-ге. Бұл скаляр көбейтініні балалар алмастырдық. Енді осы шыққан теңдеу балалар бізде векторды нормал вектор арқылы өрнектелген теңдеуді береді. Ал осыны келесі жалғастыратын болсақ, онда түзудің жалпы теңдеуіне алып келеміз. Яғни AX азайтылған AX0 қосылған BY азайтылған BY0 тең 0-ге. Минус AX0 минус BY0 тең C болатындай деп өзіміз белгілеу енгіземіз. Сонда AX қосылған BY қосылған C тең 0 деген теңдеу алдық. Осы шыққан соңғы теңдеу балалар түзудің жалпы теңдеуі. Енді B-ны 0-ге тең емес деп, берілген теңдеуді барлығын B-ға бөліп жіберейік. Нәтижесінде келесі теңдеуді аламыз. Y тең минус A бөлінген B көбейтілген X азайтылған C бөлінген B. Минус A бөлінген B тең K деп, минус C бөлінген B тең C деп белгілеу енгіземіз. Нәтижесінде Y тең KX қосылған R деген теңдеу алдық. Осы шыққан соңғы теңдеу түзудің бұрыштық коэффициентімен жазылған теңдеу болады. Енді мысал келтірейік балалар. P векторы бағыттаушы векторы мен M0 координаттары X0, Y0 болатын бастапқы нүктесі бойынша берілген түзудің теңдеуін жазыңыз дейді. P векторының координаттары минус 3-те 4, M0 векторының координаттары 3-те 5. Есепті шығару үшін балалар бізге оған формуланы пайдалану керек. Яғни бағыттаушы векторменен бастапқы нүкте арқылы табатын түзуді формуласын пайдаланамыз. Орны алып барып қойсақ, минус X азайтылған 3 бөлінген 3 тең Y азайтылған 5 бөлінген 4. Есепті шығаруда арғарай түзудің жалпы теңдеуін шығару үшін біз пропорция арқылы шығаруды пайдаланамыз. Яғни, минус 4 көбейтілген X азайтылған 3 тең 3 көбейтілген Y азайтылған 5. Енді коэффициенттерді жақшаның ішіндегі әрбіріне мүшесіне көбейтеміз. Сонда минус 4X қосылған 12 тең 3Y азайтылған 15. Барлығын теңдіктің сол жағына өткізейік. Сонда минус 4x азайтылған 3y қосылған 12 қосылған 15 тең 0 болды. Ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Минус 4x азайтылған 3y қосылған 27 тең 0. Барлығы минус 1-ге көбейтіп жіберсек, балалар біз 4x қосылған 3y азайтылған 27 тең 0 деген теңдеу алдық. Осы шыққан соңғы нәтиже балалар бізде түзудің теңдеуі болады екен. Яғни есептің жауабы 4x қосылған 3y азайтылған 27 тең 0-ге. Келесі мысал. Берілген екі нүкте арқылы өтетін түзудің теңдеуін жазыңыз. Нүктелер C нүктесі, D нүктесі координаттары, яғни C нүктесінің координаттары 0-де минус 3, D нүктесінің координаттары 4-де 1. Түзудің теңдеуін құрау үшін біз C-ді түзуін құрайық. Ол үшін біз келесі формуланы пайдаланамыз.
Яғни бұл жердегі x1, y1 ретінде цы нүктесінің координаттарын алмастырамыз. X2, y2 ретінде d нүктесінің координаттарын алмастырамыз. Сонда орнына қоятын болсақ, x азайтылған 0 бөлінген 4 азайтылған 0. Тең y қосылған 3 бөлінген 1 қосылған 3. Есепті шығарайық арғай жалғастырып, сонда 4x тең 4 көбейтілген y қосылған 3 болды. Енді жақшаны ашамыз. Сонда 4x тең 4y қосылған 12. Барлығын теңдіктің сол жақ бетіне өткізейік. Сонда 4x азайтылған 4y азайтылған 12 тең 0 болды. Міне, соңғы шыққан теңдеуіміз балалар біздің түзудің теңдеуі болады екен. Сонда есептің жауабы 4x азайтылған 4y азайтылған 12 тең 0. Келесі мысал балалар, m0 координаттар x0, y0 болатын бастапқы нүктесі n нормал векторы бойынша берілген түзудің теңдеуін жазыңыз. N нормал векторының координаттары минус 3-те 2, m0 нүктесінің координаттары 2-де минус 1. Сызбаны еске түсіру арқылы, келесі формуланы пайдалану арқылы балалар есепті шығарамыз. Яғни, ол жерде бізде алдыменен біз а0, а векторының координаттары қалай шығатын білеміз. Я? Және осы жердегі n векторының координаттары қандай екен біле отыра, орнына алмастырып қояйық. Сонда минус 3, міні, x азайтылған 2 қосылған 2 көбейтілген y қосылған 1 тең 0-ге. Жақшан ашамыз. Минус 3x қосылған 6 қосылған 2y қосылған 2 тең 0-ге. Ұқсас мүшелерін біріктірейік. Минус 3x қосылған 2y қосылған 8 тең 0 шықты. Міне балалар, шыққан соңғы жауап бізде есептің жауабы болады. Яғни түзудің теңдеуі минус 3x қосылған 2y қосылған 8 тең 0-ге. Келесі мысал. Берілген түзудің бағыттаушы векторын, нормал векторын және бұрыштық коэффициентін анықтаңыз. Берілген теңдеуіміз 3x қосылған 4y азайтылған 1 тең 0-ге. Келесі формулаларды пайдалану арқылы есепті шығарамыз. Бұл жерде бізде алдыменен а, б коэффициенттерін анықтап алайық. Сонда а тең 3-ке, б тең 4-ке. Ал нормал вектордың координаттары а, б екенін білесіздер. Сонда нормал вектордың координаттары шықты 3-те 4. Келесі бізде б вектор, яғни мына жерде бағыттаушы вектордың формуласын пайдалану арқылы келесі координаттарды аламыз. Сонда б, п векторының координаттары минус 4-те 3 болды. Енді біз бұрыштық коэффициентін анықтайық. Онда бұрыштық коэффициент арқылы табылған теңдеудің формуласы арқылы келесіні аламыз. 3x қосылған 4y азайтылған 1 тең 0 теңдеуінен y-ді x арқылы өрнектейміз. Сонда 4y тең минус 3x қосылған 1. Одан y тең минус 4-тен 3 көбейтілген x қосылған 4-тен 1. Осы жерде бізде k тең минус 4-тен 3. Яғни бұрыштық коэффициенті мынаған тең. Есептің жауабы нормал вектордың координаттары 3-те 4, бағыттаушы p векторының координаттары минус 4-те 3, бұрыштық k коэффициенті тең минус 4-тен 3-ке. Тапсырма. А 0-ші нүктесі координаттары 2-де минус 3 арқылы өтетін және нормал векторы координаттары 1-де минус 2 болатын түзудің теңдеуін табыңыз. Шешу үшін келесі формулаларды пайдаланамыз. Демек, 1 көбейтілген x азайтылған 2, азайтылған 2 көбейтілген y қосылған 3 тең 0-ге. Мұндағы а, б ол нормал вектордың координаттары. Нәтижесінде бізде x азайтылған 2, азайтылған 2y, азайтылған 6 тең 0. Ықшамдайтын болсақ, x азайтылған 2y, азайтылған 8 тең 0-ге. Шыққан соңғы теңдеуіміз біздің түзудің теңдеуі. Яғни жауабы x азайтылған 2y, азайтылған 8 тең 0-ге. Келесі тапсырма. Бізде түзу берілген келесі теңдеулермен. Осы берілу арқылы
түзудің бұрыштық коэффициентін табыңыздар дейді. Шешуінде мына формулаларды пайдаланамыз. Біріншісінде минус 2х азайтылған 3y тең 4. Y-ді x арқылы өрнектейік. Сонда 3y тең минус 2x азайтылған 4. Мұндағы y тең минус 2 бөлінген 3 көбейтілген x азайтылған 4 бөлінген 3. Бұрыштық коэффициенті k тең минус 2 бөлінген 3-ке тең. Екіншісінде y тең минус 5-ке, k тең 0-ге. Үшіншісінде x тең 3-ке, k тең 0-ге. Төртіншісінде бізде нүктелер берілген, осы екі нүкте арқылы өтетін, яғни бұрыштық коэффициентті табуымыз керек. Ол k тең y2 азайтылған y1 бөлінген x2 азайтылған x1-ге. Яғни есептің жауабы, біріншісінде бұрыштық коэффициенті минус 3-тен 2-ге тең, екінші мен 3-те 0-ге тең, төртіншісінде y2 азайтылған y1 бөлінген x2 азайтылған x1-ге тең екен. Бүгінгі сабақта векторды есептер шығаруда қолдануды үйрендік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы аспан сферасы, аспан координаталарының жүйесі. Бүгінгі сабақта біз сіздермен жұлдызды аспанның жыл-жылмалы картасынан жұлдыздардың аспан координатасын анықтауды үйренетін боламыз. Оқушылар, өткен сабақта біз сіздермен аспан сферасы және оның элементтері аспан координаталарының жүйелерімен танысқан болатынбыз. Ендеше осы өткен сабақтарды есімізге түсіріп алатын болсақ. Аспан сферасы дегеніміз радиусы анықталмаған жорамал сфера. Оның бетіне бақылаушы бір уақытта өзі орналасқан орнынан көрінетін бүкіл аспан шырақтары проекцияланады. П және П-штрих дүние өсі. Солтүстік жарты шардағы бақылаушы үшін аспан сферасының дүние өсімен қиылысу нүктесі солтүстік полюс П әрпімен белгіленеді. Суретке назар аударатын болсаңыздар, солтүстік полюс бейнеленген сфераның жоғарғы сол жақ бұрышында орналасқан. Және де оңтүстік жартышардағы бақылаушы үшін аспан сферасының дүние өсімен қиылысу нүктесі оңтүстік полюс болып табылады. Және де ол П штрих әрпімен белгіленеді. Сәйкесінше суретте бейнеленген сфераның ол оң жақ төмен бұрышында орналасқан. Экватор жазықтығының аспан сферасымен қиылысу сызығын аспан экваторы деп атайды. Полюсте және бақыланатын шырақ арқылы өтетін сфераның үлкен дөңгелегі еңістік дөңгелегі деп аталады. Және де еңістік дельта әріпімен белгіленіп, еңістік дөңгелегі маңындағы жұлдыздың аспан экваторы жазықтығынан бұрыштық қашықтық. Тік сызық аспан сферасының центрі арқылы өтіп, бақылаушы орналасқан нүктеде тіктеуіштің бағытымен бағыттас болады. Суретке назар аударатын болсаңыздар, тік сызық екі нүктені қосады. Ол нүктелер туралы баяндап өтетін болсақ. Тік сызықтың аспан сферасының жоғарғы нүктесімен қиылысу нүктесі зенит деп аталады, ал оның төменгі нүктесімен қиылысу нүктесі надир деп аталады. Оқушылар, суретке назар аударыңыздар. Тік сызыққа перпендикуляр орналасқан дөңгелек көкжиек деп аталады. Тік сызық көкжиек жазықтығына және де көкжиекке перпендикуляр болады. Зенит және дүние өсі арқылы өтетін жазықтық аспан меридианының жазықтығы. Ал оның аспан сферасымен қиылысқан кезде пайда болатын дөңгелек аспан меридианы деп аталады. Оңтүстік S және солтүстік N нүктелерін қосатын тік сызық тал түстік сызық болып табылады. Оқушылар, жұлдызды аспанды тамашалап көрдіңіздер ме?
Өте керемет құбылыс, иә? Осы жұлдызды аспанды тамашалау барысында аспанда сан мыңдаған жұлдыздардың бар екеніне куә боласыздар. Бұл қандай жұлдыздар? Олардың орналасу реттілігі қандай деген сұрақтар туындауы мүмкін. Астрономияда жұлдызды аспанның көрінісін анықтау мақсатында жұлдызды аспанның жылжымалы картасы қолданылады. Жұлдызды аспанның жылжымалы картасында жұлдыздар және де шекаралары белгіленген шоқ жұлдыздар және де аспан экваторлық координаталарының торы бейнеленеді. Оқушылар, экранға назар аударатын болсаңыздар, жұлдызды аспанның жылжымалы картасы бейнеленген. Сіздер бұл карта арқылы жұлдыздардың атауын, шарықтауын, орналасуын және де басқа да белгілерін таба аласыздар. Сонымен қатар картада шоқ жұлдыздар да берілген. Шоқ жұлдыздардың нақты шекаралары бөлініп көрсетілген. Жұлдызды аспанның жылжымалы картасы берілген орындағы жұлдыздардың орны, шығуы, батуы, жоғары және төмен шарықтауының қай күні, қай уақытта болып өтетінін көрсететін көмекші құрал. Карта орталығында еңістік дөңгелектердің радиалды сызықтар түріндегі көшірмелері қиылысады. Осы қиылысу нүктесі дүниенің солтүстік полюсі тек шарықтау мәндері шеңбер бойындағы сағат тілінің айналу бағытына қарсы бір сағат сайын жазылған. Аспан экваторы еңістігі 0 градусқа тең болатын, және де аспанның үш ендігі әр 30 градус сайын концентрлік шеңбермен сызылып, бастапқы еңістік дөңгелегімен қиылысқан тұстарында градустармен таңбаланған. Осы сандардың көмегімен аспан шырақтарының экваторлық координаталарының мәндері жуықтап анықтауға болады. Аспан экваторының ішкі жағында солтүстік жартышары, ал оның тысқары жағында оңтүстік жартышары 45 градус еңістікке дейін аймағы орналасқан. Аспан экватормен екі нүктеде, яғни күн мен түннің теңелу нүктелерінде. Көктемгі күн мен түннің теңелу нүктесі 0 сағат және де 0 градус. Және де күзгі күн мен түннің теңелу нүктесі 12 сағат және де 0 градус. Қиылысатын әрі орталық нүктесі дүние полюсімен сәйкес келмейтін шеңберді эклиптика деп атаймыз. Көктемгі күн мен түннің теңелу кезінде күн тоқты жұлдызы арқылы, ал күзгі теңелу кезінде таразы шоқ жұлдызы арқылы өтеді. Жазғы күн тоқырау нүктесі солтүстік жартышарда эклиптиканың еңістік дөңгелегімен 6 сағат мәнінде, ал қысқы күн тоқырау нүктесі оңтүстік жартышарда, онымен 12 сағат мәнінде қиылысқан тұста орналасқан. Ал эклиптика дегеніміз не? Осыған толығымен тоқталып өтейік. Эклиптика күннің зодиак шоқ жұлдыздары бойымен жылдық қозғалысы өтетін үлкен дөңгелек. Яғни эклиптика сызығының бойымен зодиак шоқ жұлдыздары толығымен орналасады. Күннің эклиптика бойымен қозғалуы жердің күнді айналуынан туындайды. Эклиптика жазықтығы аспан экваторының жазықтығына 23 градус 26 минут бұрыш жасай орналасқан. Бұл алдарыңыздағы суретте бейнеленген. Суретке назар аударатын болсаңыздар, жазғы күн тоқырауы және де қысқы күн тоқырауы бейнеленген. Сәйкесінше, жазғы күн тоқырауы 22 маусымда болады. Осы күні ең ұзақ күн болады. Ал қысқы күн тоқырауы 21 желтоқсанда. Сәйкесінше 21 желтоқсанда ең ұзақ түн болады. Ендеше картаға қайта оралайық. Карта екі бөліктен тұрады. Негізгі және қондырма дөңгелек. Картаның шеттерінде күндер және айлар белгіленген. Бұл күннің эклиптикадағы орнын бейнелейді. Қондырма дөңгелекте географиялық ендік мәндері жазылған сопақ пішінді тұйық сызықтар көрсетілген. Оның орны мен пішіні бақылаушының жер бетінде орналасуына, яғни оның тұрған орнының географиялық ендігіне тәуелді. Қондырма дөңгелекті картаға қою арқылы тәулік уақытын бақылау күні және аймен сәйкестендіреді. Көкжиек сызығының
ішіндегі жұлдыздардың барлығы сол уақыт мезетінде аспаннан бақылауға болады. Жұлдыздардың горизонталь координаталарын бұдан да дәл анықтау үшін түссіз үлдірмен жабылған қондырма дөңгелекті зенит нүктесі, негізгі аспан меридианы және де жұлдыздардың горизонталь координаталарын бұдан да дәл анықтау үшін түссіз үлдірмен жабылған қондырма дөңгелекке зенит нүктесі, негізгі аспан меридианы NS және де EZW меридианы түсіріледі. Меридиандар аспанды бірдей төрт бөлікке бөледі. Көкжиек сызығының бойымен азимут, меридиан бойымен биіктік енгізіледі. Сәйкесінше осы мәндерді картадан қарастырайық. Картада N және S белгілері биіктік, ал E, Z, W бөліктері азимутты береді. Ал картаны қалай қолданамыз? Берілген күннің белгілі бір уақытында жұлдызды аспанның көрінісін анықтау үшін қондырма дөңгелектің сағаттық жиегінде уақыт шамасы картаның жиегіндегі күн санымен сәйкестендіріліп алу керек. Осы кезде ойық ішінде пайда болған көрініс сол уақыт ішіндегі жұлдызды аспанның көрінісі болып табылады. Сәйкесінше сізге берілген белгілі бір уақытты өзіңіз тұрған сол күннің уақытымен бірлестіріп алу арқылы екі дөңгелекті бір-бірімен сәйкестендіресіз. Екінші қондырма дөңгелектің ойысының ішкі бөлігінде пайда болған аспанның бөлігі өзіңіз тұрған уақыттағы жұлдызды аспанның көрінісін береді. Картамен жұмыс жасауды жалғастырайық. Картаның жиек бөлігінде айлар берілген. Сәйкесінше қаңтар, желтоқсан, қараша, қазан тағы да басқа айлар толығымен бейнеленген. Ал одан төменірек айлардың күндері толығымен бейнеленіп көрсетілген. Ендіше бірнеше тапсырмаларды орындап көрейік. Бірінші тапсырма бойынша сағаттық өрнек 6 сағат 24 минут, 18 сағат 1 минут, 6 сағат 40 минут 44 секунд берілген. Біз осы сағаттық өрнекті градуспен өрнектеп көрейік. Бізде 1 сағат 15 градусқа, 1 минут 15 бұрыштық минутқа, 1 градус 4 минутқа, 1 бұрыштық минут 4 секундқа тең болатынын білесіздер. Осы өрнекті ескере отыра, алынған сағатты бұрышпен өрнектеп алайық. Бізде 6 сағат 24 минут 96 градусқа тең болады екен. Ал 18 сағат 1 минут 270 градус және де 15 бұрыштық минутқа тең болады екен. 6 сағат 40 минут 44 секунд болса, 100 градус 11 бұрыштық минутқа тең болады екен. Сонымен екінші тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма бойынша кестедегі мәндерді сәйкестендіруіміз керек. Ендіше кестеге назар аударыңыздар. Күннің зодиак шоқжұлдыздары бойымен жылдық қозғалысы өтетін үлкен дөңгелек эклиптика деп аталады. Полюстер және бақыланатын шырақ арқылы өтетін сфераның үлкен дөңгелегі еңістік дөңгелек деп аталады. Аспан сферасының центрі арқылы өтіп, бақылаушы орналасқан нүктеге тіктеуіштің бағытымен бағыттас болатын сызық тік сызық деп аталады. Зенит және дүние өсі арқылы өтетін жазықтың аспан меридианының жазықтығы, ал оның аспан сферасымен қиылысқан кезде пайда болатын дөңгелек аспан меридианы деп аталады. Зенит және надир нүктелері бақыланатын шырақ арқылы өтетін дөңгелек бізде вертикал деп аталады. Сонымен үшінші тапсырманы орындайық. Үшінші тапсырмада біз сіздермен физикалық диктантты орындаймыз. Сонымен
Азимут – аспан денесінің тәуліктік қозғалыс бағытымен оңтүстік нүктесінен вертикалға дейінгі бұрыштық арақашықтық. Биіктік көкжек сызығының вертикал жанындағы аспан денесіне дейінгі бұрыштық арақашықтық. Биіктік зенитке қарай 0 градустан плюс 90 градусқа дейін оң таңбалы шамалармен, ал надерге қарай 0 градустан минус 90 градусқа дейін теріс таңбалы шамалармен анықталады. Тік шарықтау көктемгі теңелу нүктесінен жұлдыз орналасқан еңістік дөңгелегіне дейінгі бұрыштық қашықтық. Сонымен бүгінгі сабақта біз сіздермен жұлдызды аспанның жылжымалы картасынан жұлдыздардың аспан координаталарын анықтауды үйрендік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сыртқы және ішкі факторлардың транспирацияға әсері. Бүгінгі сабақта өсімдіктердегі транспирация үдерісінің мәнін түсінесіз. Транспирация дегеніміз жапырақта судың булануы. Ол күрделі физиологиялық үдеріс. Жалпы су жапырақ тақтасында буланады. Су буланудың нәтижесінде өсімдіктің жасушасындағы судың мөлшері азаяды да су потенциалы төмендейді. Ал ондай жасушалар сорғыш қасиеттігі жоғарылайды да, оларда өткізгіш шоқтар арқылы, яғни ксилемалар арқылы сулар қарқынды тасымалданады. Жалпы судың булануына сыртқы факторлар әсіресе ауа температурасы және де ауаның ылғалдылығы өте қатты әсер етеді. Егер ауа температурасы жоғары, ал ауа ылғалдылығы төмен, яғни құрғақ желді болатын болса, судың булануы өте қарқынды жүреді. Ал егер де температура төмен, ауа ылғалдылығы жоғары болатын болса, судың булануы төмен жүреді. Ал өсімдіктердегі транспирация үдерісі керісінше, егер де температура жоғары, ауа ылғалдылығы төмен болатын болса, өсімдіктердегі транспирация үдерісі өте баяу жүреді. Ол өсімдіктің өз бойындағы суды үнемдеу үшін. Жалпы, өсімдік суды тамыр бойынан алады. Егер де тамырдан қысымның көмегімен тамыр арқылы суды сорғаннан кейін жапырақтың бетінде су буланады да, нәтижесінде жапырақтың ұштарында су тамшылары пайда болады. Оларды біз күндіз және де кешке ауа ылғалдылығы жоғары болған кезде анық байқай аламыз. Өсімдік өз тіршілігінде суды өте көп мөлшерде қажет етеді. Мысалы, жүгері және де күнбағыс өсімдігінің бір талы өзінің вегетациялық кезеңінде, яғни өнгеннен бастап пісіп жетілгенге дейінгі кезеңде 200 литр суды пайдаланады екен. Бірақ осы 200 литр судың 0,2-0,3% ғана оның құрамындағы органикалық заттарда болады. Ал қалған 99,8-99,7% транспирация үдерісі арқылы буланып атмосфераға көтеріледі. Суды ең көп буландыратын кезең ол өсімдіктің вегетация кезеңі. Мысалы, 1 гектар бидай алқабы өзінің вегетациялық кезеңінде 2 миллион килограмм суды жұмсайды екен. Ал дәл сол секілді жүгері, 1 гектар жүгері өзінің вегетациялық кезеңінде 3,2 миллион килограмм суды буландырады. Ал орам жапырақ болса, өзінің вегетациялық кезеңінде 8 миллион килограмм суды буландырады. Тіршілік ортасына байланысты өсімдіктердің суды буландыруы әр қалай болып келеді. Мысалы, батпақты және де сулы ортада өсімдіктердің суды буландыруы өте жоғары. Олардың суды буландыру мөлшері 1804000 миллиграмм дециметр квадраттың сағатқа көбейтіндісіне тең. Ал шөлді аймақтарда суды буландырудың мөлшері 1700
2500 миллиграмм дециметр квадраттың сағатқа көбейтіндісіне тең. Ал көленкелі жерлерде өсетін өсімдіктердің суды буландыру мөлшері 800-1250 миллиграмм дециметр квадраттың сағатқа көбейтіндісіне тең. Демек, бізде батпақты және сулы ортада өсімдіктердің транспирациясы өте қарқынды жүреді екен. Ал құрғақ аймақтарда транспирация өте төмен жүреді. Себебі өсімдіктер қоршаған ортаға бейімделіп, өзінің бойындағы суды үнемдейді де құрғақшылыққа төтеп бере алады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мәңгі жасыл қылқан жапырақты ормандарда суды буландыру мөлшері 400-550 миллиграмм дециметр квадраттың сағатқа көбейтіндісіне тең. Ал шөлді аймақтарда өсетін өсімдіктердің суды буландыруы орташа есеппен 150-350 миллиграмм дециметр квадраттың сағатқа көбейтіндісіне тең. Транспирация үдерісін сипаттайтын және де олардың физикалық маңызын көрсететін негізгі үш көрсеткіш бар. Олар транспирация қарқындылығы, транспирация өнімділігі және де транспирация коэффициенті. Бұл жердегі транспирация қарқындылығы ол өсімдіктің белгілі бір жапырағындағы белгілі бір ауданның белгілі бір уақытта суды буландыруы. Мысалы, 1 метр немесе 1 дециметр аудандағы 1 сағатта қанша суды буландырады, ол транспирация қарқындылығын көрсетеді. Ал егер де 1 сағаттың ішінде өсімдіктің бола суды буландыруы нәтижесінде түзілген өнім, ол транспирацияның өнімділігін көрсетеді. Ал сол өнімдің жұмсалуына кеткен судың мөлшері ол транспирация коэффициентін көрсетеді. Өсімдікте судың булануының, яғни транспирация үдерісінің екі түрі бар. Олар тыныс саңылаулық транспирация және де кутикулалық транспирация деп аталады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, тыныс саңылаулық транспирация өсімдіктің саңылаулары арқылы жүзеге асады. Ал кутикулалық транспирация ол өсімдіктің өн қабатында, яғни кутикула қабатында жүзеге асады. Тыныс саңылаулық транспирацияны толығырақ танысайық. Тыныс саңылаулық транспирацияның негізгі үш сатысы бар. Бірінші сатысы – су жапырақтың жүйкелері арқылы мезофиль қабатына өтеді. Ал екінші сатысы осы мезофиль қабатынан жасуша аралықтарына өтеді. Ал енді үшінші сатысында осы жасуша аралықтарынан саңылаулар арқылы атмосфераға көтеріледі. Жалпы осы саңылаулардың жапырақта саны әр қалай болып келеді. Және олар жапырақ тақтасының үстіңгі бетінде де және астыңғы бетінде де орналасады. Ал көлеңкеде өсетін өсімдіктердің көп жағдайда жапырақ астында саңылау тесіктері болады. Саңылау тесіктері температураға байланысты ашылып және жабылып отырады. Егер де температура жоғары болатын болса, саңылаулар жабылып қалады да, ол жерде транспирация үдерісі жүрмейді. Нәтижесінде өсімдік бойында су үнемделіп, құрғақшылыққа бейімделеді. Келесі кутикулалық транспирация. Кутикулалық транспирация өзі айтып тұрғандай, судың булануының жапырақ тақтасында жүруі болып табылады. Кутикулалық транспирация саңылаулық транспирацияға қарағанда өте баяу жүреді. Егер де температура әсерінен немесе ауа ылғалдылығының әсерінен саңылаулар жабылып қалған кезде өсімдікте кутикулалық транспирация жүзеге асады. Кутикулалық транспирация көп жағдайда жас жапырақтарда қарқынды жүреді. Мысалы, қайың өсімдігінің жас жапырағында кутикулалық транспирация 51% жүретін болса, ал саңылаулық транспирация 49% саңылаулық транспирация болып табылады. Ал үлкейген жапырақтарда кутикулалық транспирация өте баяу жүреді де, ал саңылаулық транспирация өте қарқынды жүреді. Жалпы транспирацияға әсер ететін факторлар екі топқа бөлінеді. Олар сыртқы факторлар және де ішкі факторлар деп аталады. Сыртқы факторларға температура, ауа ылғалдылығы, ауа қозғалысы және де жарық жатады. Ал ішкі факторларға буланатын беттің ауданы, лептесіктердің мөлшері және де жабын ұлпасының өзгеруі жатады. Ал енді білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Бірінші тапсырма. Өсімдіктердегі транспирация үдерісінің мәнін түсіндіріңіз және оның физиологиялық маңызын анықтайтын көрсеткіштерді атаңыз.
Жауабы. Транспирация дегеніміз өсімдікте судың булануы, және ол күрделі физиологиялық процесс. Транспирация үдерісі тек өсімдіктер үшін ғана емес, жануарлар және де адамдар үшін де өте маңызды. Себебі транспирация үдерісінің нәтижесінде адамдарға жануарларға қолайлы микроклимат қалыптасады. Ал транспирацияның маңызын және де физиологиялық ерекшелігін көрсететін негізгі үш көрсеткіштер – транспирация қарқындылығы, транспирация өнімділігі және де транспирация коэффициенті. Екінші тапсырма. Сіздерге су, өсімдік майы және де өсімдік берілген. Осы құрал жабдықтарды пайдалана отырып, өсімдіктерде транспирация үдерісі жүретіндігін дәлелдеңіз. Ендіше өсімдіктерде транспирация үдерісінің жүретіндігін бірге дәлелдеп көрейік. Алдымен стақандарға бірдей мөлшерде су құйып аламыз. Бірінші стақанды бос қалдырамыз, ал екінші стақанға біз өсімдік майын тамызамыз. Өсімдік майының әсерінен суда булану үдерісі жүрмейді. Үшінші стақанға да сондай мөлшерде өсімдік майын тамызамыз. Және үшінші стақанға біз өсімдігімізді орналастырамыз. Зерттеу нысандарын бір күнге терезенің алдына, яғни жарыққа қоямыз. Бір күн уақыт өткеннен кейін қарасаңыздар, бірінші стақандағы судың мөлшері біршама азайған, өйткені температура әсерінен булану үдерісі жүрді. Ал екінші стақанда су мөлшері өзгерсіз қалды. Себебі бетіндегі майдың әсерінен бұл жерде булану үдерісі жүрген жоқ. Үшінші стақандағы судың мөлшері де біршама азайған. Бұл жерде бетінде май болғандықтан булану үдерісі жүрген жоқ, бірақ өсімдік тамырының әсерінен өсімдікте транспирация үдерісі жүрді. Осымен сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта өсімдіктердегі транспирация үдерісінің мәнін түсіндіңіздер. Демек, транспирация дегеніміз жапырақтың суды буландыруы, және ол күрделі физиологиялық үдеріс екенін білдіңіздер. Сондай-ақ, өсімдіктердегі транспирация түрлерімен таныстыңыздар. Өсімдіктердегі транспирация түрлері саңылаулық транспирация және де кутикулалық транспирация. Және өсімдіктерде транспирация үдерісінің жүретіндігін тәжірибенің көмегімен дәлелдедіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!